Тусінде жугері нікору. Тусінде жугері нікору. Егерсо бігімен болса, булки дейлікті, алдандерімен болса, байлыкты білдіреді. Кейбір туз жорушилардин пікірінше, жугері істердін бузилуї мен аурудин белгісі болип та билади. Егер тусін ізде жугері корсенyiz, бул сіздін кедейліке жане муктаждик ката болуїниz мумкіни кенін білдіреді. Егер тусін ізде кайнатилган немесе куйрып дайындалган сутти жугеріні корсенyiz, бул сиздин асказан ауруина шалдыгуини зыктымал. Эгер тусин изде жугери нанын корсен yiz, колга алган барлык истерин изден шигинга уширайтынын изде корсетеди, эгер тусин изде балык косылган жугери, нанын жеп жатканын изде корсениz, бул сиздин биртиндеп умытшак жане алангасар адамга айналып бара жатканын изде билдиреди, тусинде сары жугерини корип, жеу аурудын белгиси болып та билади, ал ак жугери харам муликке нускайды. Кейбір туз жорушилар жугерини собыгымен корди алтынга балайды. Кайнатылган немесе кауирип дайындалган жугери женил ауруды билдиреди. Жана пискен жугери эскисинен жаксырак жане онайта былатын байлыкты мензейди.